Күн яхшы болсын, балы бизим караушылар. Ар иги күн бизге тек иги хабарлар акелсин. Эмсосы иги хабарлардан биз бүгүнгү көрсөтүүбүздү башлаабыз келеди. 3 Ногай мектебинде сөлү икон капиталлык кулуктар, ремонт кулуктары барадылар. Олар федералдык программага киргенлер. Эми биздин биринчи сюжетибиз Адил Халк аулунун орта мектебинен. Әр ауылда мектеп ол тек оқу отаны тол. Бұл біздің балаларымыз өздерінің яшауын бір кесегін өткеретін мекан, ем екінші үйі деп айтпа болады. Соның үшін бұл меканның тазалығы, түзілігі ол біздің борыш ем яваплық. Әділ Халық ауылының мектебіне қай заман келсең де, мында әрдайым да тазалық, ярықлық болған. Ама мектеп құрылғанлы 50 жылдың ішінде мында икон ремонт етілмеген сезілетіні әрдайымды. Оның табаны негізі көптенде ескірген. Ел сайын оқу елдің алдында етілетін құлықлар босына кететін еділер. Еміні ярым ел артты, Әділ Халық ауылының мектебі айрым программа кіріп, мұнда капиталық ремонт етіліп басылады. Мектептің директоры Светлана Хасановна Зитляужова, саулай оқытушылар коллективі, балалардың ата-аналары қуанышларын ясырмай бүгін мектептің яңыдан яшауға енгенін көреділер. Мұрат Желебиев өзі мектепті құлық етеді, ата-аналардың комитетін басшылайды. Емсосы болай отырған игі түрленісілерге өзі де баладай болып сүйінеді. Бүгінгі күндерде Әділ Халық ауылының средний школасында икон ремонт барады. Школымызға школымыз құлық бастағаны 50 жылда болды. Бір де ремонт етілген еді. Бек керекті зат, кек мәнерлі зат, о затқа бүтін де бек қуанылар бізім оқушылар, оқытушылар, ауылымыздың яшаушылары. Түрі бек икон разылық, сау бол айтқым келеді. Районымыздың басшысына Қапишті Мұрат Азаматовичке, Карасева Черкесия Республикасының басшысы Рашид Барысбеевичке школының ремонтын программаға кірістіп, ремонт бардығандарына. Ауылымызда бек маңызды зат болатыр, жарасықты школымыз болатыр. Оға бек қуанамыз, сау болсынлар, жазат еткендеріне. Әлбетте, бұл икон іс Қарашай Шіркеш Республикадың басшысы Рашид Темрезовтың, Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштовтың икон ярдамыман етіледі. Төзгін төз ашар деген тақпақты есімізге алып, яңы оқу елінде Әділ Халық ауылының яс яшаушылары яңыртылған мектепке кіргендерінде көрерміз. Икон Халық ауылының орта мектебі бұл 55 ясына толаяқ. Ама сосы елардың ішінде мұнда бірде икон ремонт етілемен. Соның үшін яңы оқу елына балалар Еркін Халық ауылына мектепке барсалар да, яңы елға олар яңыртылған мектепке кірекілер. Икон Халық ауылының мектебі Ноғай районында ең иконлердің бірісі. Ел сайын мектепті алтын медальдермен құтылған түрлі предметтерден 100 балл алған балалар бар. Бұл язлықта мектепте капиталық ремонт басланғанда Икон Халық ауылының оқушылары Еркін Халық ауылының мектебіне көштілер. Күн сайын оқытушыларды, оқушыларды 4 автобуспен қоңсы ауылға жолданады деділер. Сөйле, енді яңы оқу елі басланса да, олар Еркін Халыққа барайықлар. Өз мектеплерінде болса, икон ремонт барады. Ем құрушылар ремонтты қысқа дейін құтылмаға болжал салғанар. Работа продвигается по графику. Сейчас на данном моменте завершаются штукатурные работы, облицовка откосов. Начинаем стяжку полов, отопление проводится, проводятся электромонтажные работы. Крыша уже на финальной части, ограждение кровли устанавливаем и снегодержатели. Ауыл мектебінің директоры елбетті мұнда болай атырған түрленісілерге сүйінеді. Не десе, бұл ремонтты ауыл яшаушыларды, оқытушылар коллективі де, бөтінді балалар, ем ата-аналар көп иллардан бербетін сақлап тұрғандылар. Федералық программа кіргеннен соң, құрушылар бір тақиқады да еймасқа шалысадылар.
Aşe bizim mektepte ikon remont barada. Mınadı ikon bizim mektepke tuvar dep. Biz elbette onu tez aradan bolur dep oylanğan yok biz. Sonun için ikon müsireu aytkımız keledi. Bizim rayonlı administrasyaga в лице Мурата Заматовича Хапиштова, Министерство образования, bizim главамызга Темирезовга бек икон мүсүрөп айтабыз со программага bizim мектепти киргизткенлерине. Неге десең, тез арадан bizim мектепке 55 жыл болок. 55 жылдын ичинде мынадай ремонт bizim мектепке энте этилген жок. Бек керек зат эди заманында, мына сөйлөг заманда со заттын боло турганына балалар да, ата-аналар да, албетте bizim окуучуларыбыз бек икон сүйүнөбүз. Балалар да, окуучулар да үйрөнгөн ёсукларынан тайып, башка ауылда окусаларды билим алуудун эм берүүдүн сапатын төмөндөтпөйөндөр. Быйыл да мектепте медалист да бар, ЕГЭ-ден жогору баллар алган яз адамдар да бар. Мынадай амалда да элбетте биз озган окуу жылында бик кыйландык дегеним аше балаларды Алакаун ауылына эркин халкка 4 автобуспен акете танек обек орусча айтсаң бек апасына жолда балаларды кетпеге башка конакта бир күн эки күн турмаа болоксун унатакыл икон заманды турмаа ауыр оларга да бизге да кенеде болсун сабырдын түбүт алтын деп биз сабыр болуп турабыз. Эки мектепте Алакаун мектебинде бизде но алдымызга карасак мектебибиз жарасык болуп современный требованияларга соответствовать этот ан мектепке келипбиз деп биз бек сүйүнөбүз. Кыйын болду. Эми окуу жылын биз бек ару белгилер менен кутулдук деп билемин. Неге десең самый эң кыйынлы мына окуу жылынын соңунда ОГЭ, ЕГЭ беретилер балаларыбыз кыйланып бек ауыр испытание олар но биздин балаларыбыз биздин мектептин балалары ЕГЭ белгилер менен кутулдулар окуу жылын. 11-ші класта бізде бір медалистіміз Исторов Аскер құтылды. Ару белгілі икон орысша айтсаң высокий балалар алдылар балы. Бек икон бал химиядан алды біздің Баракаев Муслим. Балаларымыз Саулай район ішінде яман болып құтылмады. Ару белгілер мен ару икон балаларды алып құтылды. Эм ар балада бірінші класстан 11-ші класқа шықым. Бар балада на следующий год көшті деп білемен. Разымын балаларым сөйтіп мектепті оқу елін құтылғанына. Эм өзім со балалар сонды ару белгілі алғанларына. Өзім оқытушыларыма икон мүсүрөп этемин. Бек ару каты мына условиялар кыйын болсо да, но выдержали экзамен менин окутуучуларым и бек ару балаларды ЕГЭ-ге де ОГЭ-ге де азырлеген деп билемин. Болжолдорго көрө мектептин ремонту келет жазылыкка бүтпөө керек эди. Ама куруучулардын билдирүүнө көрө алар аны жаңы жылга кутулмаш алсаяклар. Кызыл Юрт ауылы Хабиз районунда сыңар бир ногай ауыл. Эми мында мектепте бир икон жарасыклуу кулуктар барадылар. 1-ші сентябрге окуучулар жаңыртылган мектепке кирекилер. Хабиз районунун Кызыл Юрт ауылынын жашоо тек бир мектептин төгөрөгүндө кайнайды. Не десе мында не ерли администрация, не маданият үйү жок. Балта ауылы өзі басқа ногай ауылдардан біраз тасада тұрғаннан себеп, біз де мында өкінішке сирек боламыз. Ама мектептің ремонты, оның келбетін түрлендіргенін естіп, біз мында жол алдық. Көргеніміз бізді көкке еткергендей болды. Не десе, әуелгі жылдарда балалар тар бөлмелерді бір-бірісіне тоқысып оқитан еділер. Ама сонда да олар жыл сайын жоғары белгілермен оқуларын құтылатан еділер. СССР-дің Билим берүүнүн сыйлык окуучусу Кылышкан Умаровна Булатукова мектепте 58 жыл колго кеткен. Сөйлө ал сыйлык тынчаюуда, ама күн сайын да келип, мында не болатанын биледи, өз көзү менен көрөт. Ахни хайыр, жаңы мектепте мен энди колго жетпекмин деп өкүнүчлүк күрсүнөт Кылышкан Умаровна, ама мында этилген колукту көрүп, сүйүнүшүн жасырмайды. Мине көтүрүп кайтып сүйүнөмүн, школ эсигин ачып берген сайын сөйлө. Алдын
yani okul salonunda bir süyünüp, sava uluşuyup, süyüp aşılgan edi okulumuz. Ну не хайр бек тар еді. Проходлар бек тар болып, екі есіктің арасында балалар қыстырылып, басларына ұртып, қолларына ұртып жетен еді. Міне сөйле кіргенде көрдіңіз бе, яйда прямо яп-ярық болған көтіру школдың іші, міне яңы салынып басланғандай көремін школды. Сау болсындар, 88-ші жылда бірінші выпуск болған еді мында школда. Сонан бетті 35 жылдан бертілі міне бірде бір затты школдың ішіне етілгі ек, аняқта бір спат залды ремонт еттілер, а міне қа школдың ішіне бір кірілгі ек көтірі. Сау болсын, я Аллах соны ете таған еркеклер, жасылар, фирма Нал етеді науын, руководителі Махов Али, но міне нелері қара бетіре таған әді Мурадинде бір строитель мұнда. Прораб болды сол. Сол көтері кешеде күнізді қараңғыда да мұнда тұрып, яман еткен ерлерін қайтыра біздіртіп, еттіріп, сөйтіп, прямо хақ ерогімен қылып өте, сау болсын көтері сол. Құрушылардың прорабы Мурадин Бейтуғанов өзі әуелгі еларда оқытушы болған. Соның үшін бұ ремонт оға тек ремонт болып қалмайды. Ол салай күшін, янын аямай, өзі де ісілейді, құлықшыларына да тыныш бермейді. Құрушылар ертең мен 7 сәтте ісілерін бастап, қараңа кешеге дейін құлық етеділер. Бірерде кешіліп тесілейділер. Олармен бірге оқытушылар да қолларынан келген ярдамды етеділер. Қаңтар айынан бастап, балалар қоңсып Саучедахи ауылының мектебінде оқығанлар. Ама үйреклері телезіп, яңы оқу елінде өзлерінің яңыртылған мектеплеріне қайтпас еділер. Қылышқанымарына қалай қиын болса да балаларыңыз бір неші айда Саучедахи оқуға үйірген болырлар. Ашы біз январдан аяғына міне каникулға тарқағы шей сонда тұрғамыз. Но сау болсын учшыларда, директорларда нерді көтерісті бізді хош көріп, елқылар хош көріп, бір сөзді айтпағандай сонда оқыдық. Школларда нерді ордың көтеріп, бегәріп, яңы салынған ярасық школ. Сорға көтеріп, күнліп кегенек, өзіміздің школымызда сорға шатыр енді. Алла шүкір. Ашы міне оқу елді қайтып бітірділер балалар. Қиын болған болса да сіздің оқушыларыңыз бек күшлі оқушылар деп білемін мен. Ашы 11-ші класта, 11-ші класта үш бар еді, үш оқушылар. Үшеуді көтеріп бегару берділер экзамендерді. 9-ші класта да 8 бала бар еді. 8 дәрі берген, мен биологияды беремін, білесіз, биологиядан 41 адам шығыған, қағаны 4-5 бесуге құтылдылар, қаған предметлерді сөйтіп ару бергендер. Әлбетте, сосы мектептің ярық ішіне де, тысына да сұқланмай болмайды. Ол енді 21-ші өмірге тиісілі бәрі алатыларманда әжетсізденейік. Балаларды, оқытушыларды, яңы күшпен білім дүниясына көмілеуіклер. Сосы күндерді біз бәрімізді Қараша Шеркеш Республикадың 100 жылық мерекесіне әзірленеміз. Еміні түнеуінлерді бізім айтулы ақсақалымыз Ажмамет Ережепович Катаганов, бірінші басшымыз, республиканың бірінші басшысы Владимир Исламович Хубиев ақында өзінің ескерулерімен бөлісті. Мен қайғадыр яшасам да, ол адем менің жүрегім басында, неге десең, алал, ақыллы, үйкен жүрегі болған бай болған адем, адемлігі үйкен болған адем. Неге десең, ол ноғайларды көтіріп айырға көтіріп сүйіп тұрған. Бізім мен айтқым келеді, ол адеммен құлық еткенде де, сөйлегенде де, расқанда да ноғайларды бек сыйлайтын еді. Бек сүйетін еді. Біз ол құлық еткен заманда ноғайлар аз болсақ та, правительство бізім адемлеріміз көп еді. Ол первый зам болса председатель правительства. Ол министр юстиции болсын. Ол зам министра внутренних дел болса. Ол бізде министерство финансовыда онда жауапты адамдар болады. Деп қараған заманда новалар бек ару правительство тұратаны да құлып өтетеді. Неге? Не десе ол білетен еді. Адамдар аз болсақ та кадрларды әзірлеп, өстіріп, ол адамды мен мұталияқтымын, қайғада яшасам да, неге десең, ол бізге әлемет яшауды көрсетті.
Alimet nizamını görsün, alimet etti. Ol bizim yaslar, kızlar okuğa çıkı zamanda yatkan yerden yatkan Boris Abdullayev, Eyildiyev. Dagestan'da olsun, Nimihte, Kumski olsun, bizim ademler olsun. Vladimir Slavnişka gelip, yazıp, ol Kulakov'a aitip, ol Çetan'ın okudu. Ondan adem, kütürü dünyada ben bildim. Nege desin, mana bugün Agrarlı Teknolojisi Kolej, o kubakta etkenlerine mın geri sağ ol aitim. Nege desin, ol adem, yaşağında bizge ülgü kaytı yaşamaya gerek, kaytı tüzüge gerek. Men aydıtlarım manesi, ol adem az yaşadı, no, kub zat etti. Bizim Respublika şaşılman onun kuşu, onun kuluğu, onun yaşağı. Kişi kündüz su alsıp kuluğu etip. Kub zatlardı. Çilen Sovyeta Federasyi bolıp, ol Kaygadır, iyilik akıldı ademlerge. İ yaşağı olsun, iyi teknik olsun, iyi строительство olsun. Но ondaki ademde ben mutalmayım. Bugün ben Allah'a mın geri sağ olaydım ama ne desem, sok kubakta bergerimge 204-cü rupa. Bağlı karavuşlar, sonman bizim ertengi körsötüümüz sonuna keldi. Men de sizmen amanlasamız, aldıda bizde tek iyi xabarlar saklasınlar. Салам сізге, балалар. Біз эфирдеміз, әм біз басылаймыз. Самира, кітап оқымаға сүйесің бе? Айхайда сүйемін. Кітап ол білім сандығы. Көш білімді білім кітаптан. Машалла. Ноғай тілінде қалай ару таппақлап сөйлеп басылағасың. Кел үкіміз бір ойын ойнайық. Мен саған юмақлар айтаман, сен оларды тура айтып шешесің. Тура айтып болсам маған не берексің? Бір ару деген ару сауға берекпен. Ол заман мен разы. Айта бер, тыңлаймын. Тон болса да, бек тонғады, мяу-мяу деп елайды, аяңға жуқаланып, көзлеріңге ол қарайды. Ол кім екен? Кім екен? Біздің тонғақ мысық екен. Ол иесі азбардың иго біреу кіріспес, көріп болмас қарғады, конса елмек егіспес. Ол кім екен? Кім екен? Біздің майске ит екен. Бастарағы қып-қызыл, өзі айдик ол айлақ, бар кедішке сен кіреш, қалабалық ашаяқ. Ол кім екен? Кім екен? Біздің көпі көрас екен. Машалла, не қылы қарындасым бар менім. Оқусыз бөлім йоқ, бөлімсіз күнің йоқ. Ұсла, бұл кітаплар саға сауғаға. Тоқта-тоқта, тәкнауымы сауға, азапетлерша. Оқта тілі тамақ. Ал на конфетлерді тек көп еме, тіслерің аурайық. Алимет сен. Қайсы бала диабетлерді сүймейді. Амина Матакаева бүгін қызларыман диабетлерді әзірлейді. Астатли бол сен деген рубрикамызды қараймыз. Салам, я сағатым қызлар. Бұнды сұқап кек пісіріп еренекпіз. Сен қазасын аспас ес ме? Аше. Мен үйде, аладжи көретемен, мен үйде блинны пісіремен. Мен анамға ярдам етемен. Thank you.
15 минуттан асымыз азыр болак. Туған тілім ана тіл, ана сүтпен сіңген тіл, қанымдасың, янымдасың, ең бұрынғы асыл тіл. Ата бабам қыпшақлар, сөйлеген тіл, ноғай тіл, ноғай бала әрінме, өз тілінде сақы біл. Ноғай тілінде оқып, язып, әм сөйлеп өрініміз деген рубрикамызды қараймыз. Г. Soğan, kazgır, gül, kağıt, noğıt, soltan, soğan, sağız, toğız, ağa, oğa, mağa, sağa, toğay, Ноғай Ағашлық Міне ағашлық Онда қарағай, қайын, тереклер бар. Тоған ағашлықта ісілейді. Ол алдышы ішші. Балалар, бізге амандаспаға заман келді. Бір айдан яны расы яқпыз. Көріскенше!